Жамантымақ комиксі. Ертегіде бір кедей, қара қасқа қу кедей, қатыны бар қаншырдай, үш ұлы бар қамшыдай, жауыр күрең керігі, жалғыз сиыр қорегі. Келді бір күн ауылбай, үй жығатын дауылдай, дереу алым тап дейді, күймешкенді сат дейді. Кедейге қамшы басады, сиырын айдай қашады. Сорлы кедей қалбандап, жамантыбақ жалбандап, ақсақалға келеді, иіліп сәлем береді. Мен қайтем деп ақсақал алақанын кереді. Сорлы кедей қалбаңдап, жамантыбақ жалбандап, болысқа да келеді, иіліп сәлем береді. Ақ патшаның раматын, бермей мұнда шабатын, неткен тентек немесін, бер дегенін бересін. Сорлы кедей қалбандап, жамантыбақ жалбандап, молдаға да келеді, иіліп сәлем береді. Кітап ұстап молдасы, қазандай боп сәлдесі, ода ақырда кедейге бер деп айтса бересің. Сорлы кедей қалбаңдап, жамантыбақ жалбандап, байдекеңе келеді, иіліп сәлем береді. Етек жеңін кенеді, бір сенгенім сенеді, бір сенгенім сенеді. Несиеге 10 сом бер, кебеже қарын кекірді, қарнын сипап лепірді. Ортан қолдай 5 бұзау, шыл шығарып бересін. Кедей сорлы қалбандап, жамантыбақ жалбандап, нашандікке келеді, кеңсеге әрең кіреді. Кеңседе төре тұр еді, тымақ шанды көреді. Малақай деп бақ етті, тымақ бастан доп етті. Тымақ қолда тұтылды, кедей қашып құтылды. Жамантымақ бүрісіп, құлақтары құрысып, көп қағаздың ішінде жатушы еді құнысып. Күндерде бір күн бір тілмаш, қу жандаған қу тілмаш, қағаздарын ақтарды, тымақты тысқа лақтырды. Жамантымақ жалп етті, құлақтары салп етті. Көшеде жүрген бір ақ ит тымақты тістеп ап кетті. Бір қораның төріне, ат қораның түбіне, ақ ит әкеп тымақты, жұлқылады құлақты. Өткен түні қорадан ат жоғалған түн екен. Қазақ орыс иесі атын іздеп жүр екен. Тымақ тапты кенелді, кеңсеге алып жөнелді. Жамантымақ бүрісіп, құлақтары құрысып, шәрке телпек серік боп, құлақтары құрысып, шәрке телпек серік боп, жатты шкапта құнысып. Арада ай күн жыл өтті, кеңсе бір күн шу етті. Шкап сарт-сұрт ашылды, қағаз сау-сау шашылды. Телпек тұрды ұралап, шәрке шықты домалап. Тымақ жатыр сығалап, әкетті бәрін арбалап. Арбан арбалар, көшеден көше доңғалап. Көше толған халыққа тымақ қарап таңғалар. Бір мезгілде қараса, түнеугі қазақ орысты. Түнеугі толы тілмашы бұғып кетіп барады. Жамантымақ сол кезде жан біткендей илезде, бір құлағы селт етті, өзінен өзі селк етті. Бір мезгілде қараса, өзін қағып түсірген, кедейдің құтын ұшырған сар түймелі төрені кім көрінген жеркелеп ұрып кетіп барады. Сонда тымақ желпінді, құлақтарын сілкінді. Тымақты бір кенеп ап, тамақты бір кенеп ап, білекті бір білеп ап. Мен кешегі малақай, күнім тудау алақай, түй желкеге түй деді, қорқпай қалай бүй деді. Бір мезгілде қараса, қасында отыр бір қазақ, серкеш борбай сым қазақ. Тымақты алды бұл қазақ, сол қазақпен селбесіп, арбасына мінгесіп, туып өскен жеріне жазғы түрім кез екен, күн ызғырық жел екен. Қалпақты қазақ бүрісіп, жақ жүндері үрпиіп, жылытайын деп құлақты алып киді тымақты. Қазақтың бойы жылынды, көзі ұйқыға ілінді. Сонда тымақ ойлады, мына бас пен мына шаш жайлы қоныс болса егет. Анау шалбар тылтиған, мынау шапан қылтиған, мынау шапан қылтиған, сірә маған қонса егет. Қой жөніме тартайын, табанды жалтыратайын, деді тымақ оңдалып, қос құлағын қомданып. Құс боп ұшып жөнелді, қара құстай қалықтап, ойдан қырға шарықтап, екі бауы салақтап, елге жетті далақтап. Тымақ кепті даладан, ұшып кепті қаладан, деген хабар дүңк етті. Тымақты біткен күн кетті. Шуылдасты жиылды, алласына сыйынды. Түлкі тымақ жылмандап, екі көзі қылмандап,
құтты болсын жолыңыз, бізге қонақ болыңыз. Қызметке мен даяр, сайлауына ел даяр. Жамантымақ тек деді, жолымнан аулақ кет деді. Сәлде тұрып шұлғыды, сәлем беріп мүлгіді. Сізге бата бергелі, жүзіңізді көргелі, алыс жерден кебедік, жетім жесір нашардың. Кәріппенен қасардың, біздер қамын жебедік. Жамантымақ тек деді, айтпа бекер кет деді. Күрек тымақ бас иіп, ақсақалы сапсиып, бір жағынан сөйледі. Алыс жерден жол келген, 6 жасар балаға 60-тағы шал келген, оны батамды берейін. Алыс жерден жол келген. Өссін балам мерейін, жамантымақ тек деді, батаңмен аулақ кет деді. Көне тұздау көк тымақ, қарны болған боқ тымақ, сөйлей алмай пұп деді. Ұқ деді. Жамантымақ шамданып, ұр мынаны ұр деді. Жолдан бұлай тұр деді. Боқша асынған бір тымақ, шоқша сақал сұр тымақ, бір құлағын жымырып, бір тұрып, бір жығылып, қолы соза беріп еді.